Жылу электр орталығында суды босату шаралары жалғасуда. Кәсіпорын мамандары қондырғылардың жұмысын жақсарту мақсатында алынатын суды үнемі жаңартып тұрады. Ал Есіл өзеніне құйылатын судың сапасы жіті қадағалауда. Бүгінге дейін олар судың шамамен 700 мың текше метрін босатқан. Толырақ келесі бейнематериалымызда. Белый тұйық көл болғандықтан мұндағы су тұзды. Оны емдік бағытта болмаса, тұрмыста пайдалануға келмейді. Сол себепті екінші жылу электр орталығында өндірістік мақсаттағы суды осы көлден алады. Қондырғыларда жыл бойы айналған су қаңтар сәуір айларында Есілге құйылады. Бұл тиісті жұмыстар қаңтардың 15-нен басталды. Әзірге судың 680 мың текше метрін босаттық. Су таза, бірақ әуелдегі қалпына қарағанда қаттылау келеді. Өзенге былтыр жылу электр орталығынан шамамен 1 миллион текше метр су жіберіліпті. Жалпы жылдық норма 4 миллионға жуықтайды. Есілге босатылатын судан апта сайын сынама алынып, құрамы үздіксіз тексеріліп тұрады. Нормальная вода. Ишинская так та же. Никакого вреда. Су таза. Исі де түсі де жоқ. Қоршаған ортаға еш залал тигізбей. Оны зертхана мамандары да растап берді. Ал Белая көліне келетін болсақ, оның деңгейі төмендеп қалмайма деген сұрақ туындайды. Бұған экологтар көктемде Есіл өзенінің деңгейі көтерілген кезде Белая көлі толығып тұратынын айтты. Ақтолқын Сұлтанхан қызы, Жұлдыз Бегер Мұқанов, муниципалдық телеарна.